Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін Залах деген қалаға келгенмін. Бұл Залах қалада Дом Абая ашқан біздің жерлестер, немістер, Қазақстаннан келген. Сол үшін мында ет асып жатырмыз. Ассалаумағалейкум. Міне, ет, өзі істейтін ет, қуырдақ, самаурын да тұр, қуырдағымыз да бар. Солай, достар, жанымызда киіз үй де бар. Киіз үйді қазір көрсетемін. Міне, киіз үйім бар, қазір көрсетемін. Қараңдар, қандай керемет! Ту Германияда қазақтар, немістер, Қазақстаннан келген, соны жасады. Осы үйден Дом Абая істеген.